Өмір ғажап каналына қош келдіңіздер. Лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Айт құтты болсын. Айттарыңыз қабыл болсын, бар жақсылық тамылжысын, ұлы Алла жарылқасын, жақсы етіп қарымтасын, жақсы тілеу үзілмесін, жемісі мол күзін берсін, есіктерің ашық болып, ыдыстарың асып толсын, айттарыңда қыдырата, жақсылығын шашып келсін, отбасыларың аман болсын, бейбітшілік заман болсын, бар қызықты ел-жұртыңмен көретұғын шаман болсын. Әмин, Аллаху акбар. Дендеріңе саулық берсін, өмірлеріңе жететін байлық берсін, ұл балаларың ынтымақты болсын, қыз балаларың гүл сияқты болсын, келіндерің ырысты болсын, айтпай білетін білісті болсын, құдаларың сыйласатын болсын, құдағайларың сыйласатын болсын, туысқандарың тату болсын, қиналсаң түсіп атын берсін, көршілерің туысқандай болсын, жақсылығы досыңдай болсын, ел-жұртың қадірлейтін болсын, бар мәзірін алдына әзірлейтін болсын, ынтымағы елімнің бұзылмасын, берсін Алла бәріне ұзын жасын, ендігі жерде қиыншылық болмаса екен, осы ойымды бір Алла қолдаса екен, тілегімді қабыл ет, иманымызды азық ет, барлығыңның сыртынан қорғап жүрсін, қазірет. Әмин, Аллаху акбар.